Шахарда туберкулезді зерхан әдісімен анықтау толықтай жетілдірілген. Мамандардың сөзінше туберкулез ауруы қоздырғышының дәріге сезімтал немесе төзімді екен анықтау үшін G-Expert аппараты қолданылады екен. Озық инновациялық зертханалық технологиялар туберкулезді және көптеген дәрілерге төзімділікті жедел анықтауға мүмкіндік береді. Және соның нәтижесінде науқасқа қажетті ем уақытылы тағайындалады. Брифинг барысында сала жауаптылары туберкулезді бақылаудың жаңа моделі қалыпты асқаны туралы да тілге тиек етті. Қазір жаңа технологиямыз осы, жалғыз бұл емес. Акуповер неміз бар, мысалы, хайн тестіміз тоже алынды, қазір біз осы технология бойынша неміз. Үнкен жаңа метод бойынша ем, жаңа деген видео наблюдение дейді бізде. Науқастар, мысалы, бізде екі ай, төрт ай, алты ай көлемінде стационарды емде жатып емін қабылдағаннан кейін қалған емін жалғастыру фазасында амбулаторлық ше. Сол кезде бізде видео наблюдение, қазір жаңа жағдай бойынша қостық. Ішкен дәрісінің қалай не қабылдап жатқанын видео арқылы көрсетіп өзінің жеке аймақты фтизиатрмен қалай алып шығып отыр қазір. Үшінші мегаполис туберкулез дертін жұқтыру бойынша екінші орында тұр. Жыл басынан бері 171 адам дертке шалдыққан. Ал жасөспірімдер арасындағы туберкулез 2,5 есеге артыпты. Оған себеп баласына екпе салдыруға қарсы ата-аналардың көбеюі дейді жауаптылар. Дегенмен қазір Шымкентте туберкулездің эпидемиологиялық жағдайы тұрақты. Шымкент қаласында туберкулездің эпидемиологиялық жағдайы бүгінгі таңға салыстырмалы тұрақты. Ағымдағы жылдың 6 айында қала бойынша жалпы туберкулездің 171 жағдайы тіркелген. Оның ішінде өкпе туберкулезі 135 жағдай. 2021 жылдың осы мезгілімен салыстырғанда жалпы туберкулез ауырғандығы 5 жағдайға, өкпе туберкулезі 8 жағдайға өскен. Туберкулез жұқпалы ауру. Туберкулездің қоздырғышы микобактериялар. Ең алдымен өкпе, кейде басқа да ағзаларды да зақымдайды. Қазіргі таңда міндетті профилактикалық іс-шараларды ұйымдастыру және туберкулезге қарсы тиімді химиялық препараттардың болуына байланысты адамдар бұл ауруды белгілі деңгейде бақылауға ұстай алатын болды. Мамандар шаһарда созылмалы аурудан көз жұмғандардың қатары 9,1%-ға төмендегенін жеткізді. Жыл басынан бері туберкулезден 5 науқас қайтыс болған. Сондай-ақ сала жауаптылары қалада туберкулез дертін тегін емдеуге барлық жағдай жасалғанын айтады. Ал туберкулезді жұқтыру туберкулездің белсенді түрімен ауыратын адамнан ауа және ауа тамшылары жолдар арқылы берілетінін айтуда. Азиза Мадияр, Антон Семенов, Нарньюз.